Бүгін Алматыда мектеп оқушылары тұрмыстағы зорлық-зомбылықтың алдын алуға көмектесетін төзбе қосымшасын таныстырды. Қосымшаны қолдану тегін. Самая главная функция приложения Тузбе. Тузбе қосымшасының ең маңызды функциясы сос батырмасы. Оны физикалық түрде саусақпен басып немесе дыбыстық функция арқылы қосуға болады. Ее активировать через голосовую команду. Қолданушы жақын жанашыр адамдарының телефон нөмірін құтқарушы есебінде таңдап, қосымшаға енгізіп қояды. Көмек сұраушының хабарламасы оларға сол сәтте жетеді. Запрограммировали ряд фраз. Қосымшаға тіркелген кезде көмекке шақыратын адамдардың нөмірін көрсету керек. Біз қосымшада көмекке шақыруға арналған бірқатар сөз тіркесін бағдарламаға қостық. Мысалға, ағылшын тілінде help, қазақ тілінде тиіспе, орыс тілінде помогите мне. Телефон бұл сөздерді естігенде мекен жайыңыз бен қауіп туралы хабарламаны құтқарушыға жібереді. Локацию и сообщение об опасности. Қосымша арқылы зорлық-зомбылық саласын зерттейтін заңгер және психолог мамандардан да кеңес алуға болады. Төзбе ап сияқты application презентациясы аса маңызды деп ойлаймын. Себебі 2022-нің статистикасын айтпаған күн өзінде 2023 жылы 2 айда өзінің партнерінің қолынан қаза тапқан 18 әйелді біз білеміз. Бұл бізге белгілі статистика, біз білмейтін статистика қаншама. Біріккен ұлттар ұйымының дерегінше Қазақстанда жылына 400 әйел тұрмыстық зорлық-зомбылықтан қайтыс болады. Ішкі істер министрлігі мәліметінше, полицияға бір жылда зорлық-зомбылық көргені туралы 100 мыңнан астам хабарлама түседі, бірақ зорлыққа тап болғандардың 60% ары жазудан бас тартады.